Астанадағы Сауран көшесіндегі тұрғын үйлердің бірінде 7-ші қабаттың терезесінен бүлдіршін құлап кетіп, оқиға орнында қайтыс болды. Көршілерінің айтуынша, әлі 5 жасқа толмаған бала үйде жалғыз болған. Ал ата-анасының қайда болғаны белгісіз. Қайғылы оқиға байланысты бүлдіршіннің ата-анасы да қалалық ішкі істер департаменті мен жедел жәрдем қызметкерлері де түсінік беруден бас тартты. Біз осы жерде ойнап жүргенбіз, бір мезетте қатты дыбыс естілді. Сол жаққа жүгіріп барғанда құлаған баланы көрдік. Шамамен 7 минуттан кейін полиция қызметкерлері, ал сосын жедел жәрдем келді. Бұл баланы алдында көргенмін, бірақ таныс емеспін.